Армысыз ардақты ағайын, Алматы арнасында арнайы шығарылым. Бүгін жалпы қазақ үшін қаралы күн. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысындағы әскери бөлімде болған қайғылы оқиғада қаза тапқандарды еске алу үшін 29 тамызды жалпы ұлттық аза тұту күні деп белгіледі. Өзінің твиттердегі парақшасында мемлекет басшысы жарылыс пен өрт салдарынан қаза болған әскери қызметшілер мен құтқарушылардың ерен ерлік пен жанқиярлық көрсеткенін, олардың есімдерінің ел жадында мәңгі сақталатынын жазған. Есте болсақ, осыдан 3 күн бұрын Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы әскери бөлім аумағында орналасқан оқ дәрі сақталатын базада жарылыс болды. Өрт ошағына жақын елді мекендерден 100-ден адам эвакуацияланған. Қазіргі дерекке сай апат салдарынан 13 адам қаза тауып, 98 адам зардап шеккен. Оқиға болған кезде хабар ошарсыз кеткен 3 адамды әлі іздеп жатыр. Жарылыстың себебі анықталуда. Жалпы ұлттық аза тұту күні елордадағы басты ту төмен түсірілді. Сонымен қатар барлық мемлекеттік және жергілікті өзін-өзі басқару органдары, шекаралық дипломатиялық мекемелер ғимаратындағы мемлекеттік ту түсірілді. Көңіл көтеретін шаралар мен ойын-сауық телебағдарламалар тоқтатылды. Айта кетейік, тәуелсіздік алғалы Қазақстанда аза тұту күні осымен 10-шы мәрте жарияланып отыр. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысындағы жарылыс кезінде қаза тапқандарды марапаттады. Әскери және қызметтік борышын өтеуде көрсеткен батылдығы мен жанқиярлығы үшін бірінші дәрежелі айбын орденімен Қапезов Арман Қуанышұлы, Микропулы Александр Николаевич марапатталды. Үшінші дәрежелі айбын орденімен Дәлібаев Оразбек Дайраұлы, Жамболатов Руслан Жүрсінбайұлы, сондай-ақ Мешімбай Марат Сайлауұлы, Нәдірбеков Еркін Ерікбайұлы, Сандыбаев Елдос Қадырбайұлы, Темірболатов Арнұр Серікұлы, Төребеков Тәңірберген Құдайбергенұлы марапатталды. Төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Мейіржан Қақпасынұлы Аймановқа халық қаһарманы атағы беріліп, алтын жұлдыз бен отан ордені тапсырылды. Бірлігі мығым елге қайғыда ортақ. Төтенше жағдай болған Жамбыл облысында да бүгін таңнан бері жарылыстан көз жұмғандарды еске алу, ерен ерлігіне құрмет көрсету мақсатында өңірдегі саябақ пен өрт сөндіру ғимараттары алдында гүл шоқтарын қою шаралары өткізіліп жатыр. Қазір біздің түсірілу тобымыз арнайы Тараз қаласында жүрген болатын әріптесім Ұлаға Тарғын сол жерден тікелей байланысқа қосылады. Ұлағат, қайғыға ортақтасып келіп жатқандар көп пе? Ақпаратпен бөліссең. Рахмет, Қайрат. Иә, қазақ халқы қайғыны бөліссең азаят дейді. Дәл қазір біз Жамбыл облыстық өрт сөндіру және авариялық құтқару басқармасында тұрмыз. Бұл жерде жарылыс кезінде көз жұмғандарды еске алу және де олардың ерліктерін насихаттау шарасында шара өткізіліп жатыр. Бүгінгі келіп жатырған қайғыны бөлісуге келіп жатырған қала тұрғындары көп, олардың ішінде қоғам белсенділері де бар. Дәл қазір менің қасымда Әлібек Әпсатов деген маман тұр. Ол кісі Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру қызметі бастығының орынбасары. Әлібек мырза, қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз. Бүгінгі шара турасында айтып өтсеңіз. Иә, құрметті тұрғындар, бүгін қазір таңда сағат 11-ден кеткен кезде мынау қала тұрғындары, көпшілік, қоғам келіп біздің қызметкерлерімізді жағдайда қаза болған қызметкерлеріме тағзым етіп құрметпен кеп көңілін білдіріп отыр. Қазір таңда сондай жағдай. Аға, енді осы турасында айтып өтейікші, жарылыстың қазіргі салдары, соңғы ахуалдары қандай болып жатыр? Қандай соңғы деректермен бөлісе аласыз сіз? Қазір таңда жұмыстарда сол қойма, жарылыс болған қойма орнында жұмыс жүргізіп жатыр.
қазір сағат 11-де тағы да бір қызметкерімізді жаңағы похоронный мероприятие дейді ғой, сондай жүргізу шара аясымызда жоспарланып отыр сағат 12-ке. Сол қазіргі айтатын осы жұмыс бәрі жүріп отыр. Сөндіру де жұмыстары, іздестіру де жұмыстары барысында жүріп отыр. Рахмет. Жарылыс кезінде осы өрт сөндіру қызметкерлері бар, тағы да басқа әскери қызметкерлері бар. Адамдардың жоғалып кеткенін білеміз, иә? Із-түссіз кеткен хабар келді. Қазір қанша адамды іздестіру жұмыстары жүргізілуде? Қазіргі таңда 4 адамымызды әлі анықтай алмай отырмыз. Орысша айтқанда без вести отыр ғой. Бір адамымызды анықтай алмай отырмыз кім екенін. Сонымен жаңағы сараптау шараларын жүргізіп, жаңағы экспертиза ДНК дейді ғой, сол орысша, солар тапсырып енді сол күтілудеміз. Дүйсенбі күні ертең сол жауаптар келу керек. Сол сондай жағдай. Көп рахмет аға ақпаратыңызға. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, дәл қазір бұл жерде ғимараттың жанында осы жарылыс кезінде қаза тапқандардың суреті қойылған. Қазір жақындап көрсек, бұл жерде бірнеше қызметкерлер, өрт сөндіру қызметкерлері, сержанттар осы басқармада қызмет еткен, қызмет жолында қаза тапты. Қазір менің мына жерде осы Тәңірберген Төребеков деген баланы байқап отырмыз суреттен. Бұл кісі 1981 жылы туған азамат, міне бұл мына осы суретте. Осы ғимаратта, осы өрт сөндіру авариялық басқармасында өрт сөндіруші болып қызмет еткен. Қазір менің қасымда оның әріптесі, жақын досы тұр. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мені Әбдулла Әліби, азамат қорғау аға сержанты, өрт сөндіру автокөліктерінің жүргізуші қызметкерімін. Осы Тәңірберген туралы айтып өтсеңіз, енді қайғыңызға ортақпын деген білет, жақын досыңыз екен, бір басқармада, бір ауысымда қызметтес болдыңыздар. Осы Тәңірберген туралы айтып өтсеңіз, мінезі қандай еді, жұмысына деген қызмет жолындағы ерліктерін атап өтсеңіз. Төребеков Тәңірберген Құдайбергенұлы 1981 жылы дүниеге келген. 2004 жылы 24 февральда осы қызметке кіріп, осы қызмет таңдап. Мен 2016 жылы 26 февральда осы қызметке келгенде осы кісінің алдынан өткен, осы кісі маған үйреткен. Ең алғаш пожарларымыз, ең алғаш шыққан шақыртулар, өрттер бәрі есімде. Ол кісі қалай кіру керек екенін, қалай жүру керек екенін үйретті маған. Үлкенді үлкендей, кішіні кішідей сыйлаған кісі, бір адам ренжіткен емес. Әлі күнге шейін орны бос, ол кісінің алар орны және басқаларында алар орны өте үлкен. Өрттен қайтқан емес, бірінші болып кіретін, өрт сөндіретін, өрт деген не жетті, тәтемізді алып кетті ортамыздан. Енді артында қалған 3 баласы бар, жеңгеміз бар, аяғы ауыр тағы да. Енді осы жерде кеткен боздақтарын бәрі арттарында балалар қалды. Ескерусіз қалмас екен деймін. Батыр бұлар, бейбіт елдің батыры, бейбіт өмірдің батырлары. Жандары жәннатта болу тілеймін. Әліби, әріптестеріңіздің айтуы бойынша, Тәңірберген осы көз жұмардың алдында баспаналы болған екен, бірнеше жылдан бері аңсап, өзінің армандап келген баспанасына қол жеткізген екен. Сіз ол қуанышты сәтіне куә бола алдыңыз ғой? Ол қуанышты сәті әлі болған жоқ. Ол ипотека қалмақшы болған, 40 жасқа толып, бірінші баспанасына қол жеткізе алмай кетті ол кісі. Документтерін бәрін торылап, енді алайын деп отырған кезде ажал құшып отыр. Енді сондай жағдай, барлық қуанышында бірге болғанбыз, бірге жүрдік, үйретті. Бұл кісімен 6 жыл істеп жатырмын. 6 жылда үйреткені көп өте. Енді баспанасына әлі жеткен жоқ. Өйткені ол кісінің інісімін, қасындамын, бірге барамыз, бірге бірсімендеміз, бірге түсеміз. Қандай қиыншылық болса да біргеміз, өртте де бірге жүрдік, суда да бірге жүрдік, отқа да бірге түстік, суға да бірге түстік. Сол әлі жеткен жоқ, бірақ басқанасын алды. Рахмет көп, көп рахмет ақпаратыңызға. Рахмет.
құрметті көрермендер, дәл қазір Тараз қаласында да және де Жамбыл облысында, яғни жарылыс болған аймақта да қазір осындай бірнеше еске алу шаралары өткізіліп жатыр. Айта кетейік, тәуелсіздік алғалы Қазақстанда аза тұту күні осымен 10-ші рет жарияланып отыр. Осы тұста естеріңізге сала кетейік, Жамбыл облысына қарасты Байзақ ауданында оқ дәрілер мен әскери қару-жарақтар сақталған қоймада жарылыс болып, салдарынан 13 адам көз жұмған болатын. Қайрат, сөз кезегі өзіңде, алдағы жаңалықтар шығарылымдарында тағы да тікелей байланысқа шығуға тырысамыз. Әзірге ақпарат осы. Рахмет ұлағат, иә, шынымен де иықтіресе бірге жұмыс істеп, аға бауыр боп жүрген әріптестеріне де оңай тимегені белгілі. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім ұлағат арғын болатын. Тас түскен жеріне ауыр, кешегі дүрбелеңде о дүниелік болған, бүгінгі батырлардың артында бала шағасы, ағайын туысы боздап қалды. Қазаның орын толмай, тек елдің тілегі, жұрттың жұбатуы көңілге медеу. Қоғамның әрбір өкілі қара жамылған Бұхараға шейіт болған қаһармандардың отбасыларына көңіл айтып жатыр. Ел тыныштығы жолында жүріп, шейіт болған азаматтар мәңгі жадымызда қалады. Бүгінгі жалпыұлттық аза тұту күнінде қоғам қайраткерлері қара жамылған отбасылардың қайғысына ортақ екенін жеткізді. Олар отан алдындағы антына адал болып, жарылыста қаза тапқан әскери қызметкерлер есімі ешқашан өшпейтінін айтты. Лаулаған өртке өздерінің өмірлерін қиып, басқалардың өмірі үшін өмірін қиған біздің бозақтарымызға, біздің қырандарымызға, қырандарымыздың жаны жанатта болсын. Туысқандарына, жақын адамдарына, Жамбыл облысындағы халыққа шын жүрегімізден көңіл айтамыз. Бұндай жағдай енді болмай ақ қойсын. Күллі қазақстандықтардың қабырғасын қайыстырған ауыр кезеңде біз жамбылдықтармен біргеміз. Этномәдени бірлестіктердің өкілдері де Байзақ ауданындағы апат салдарынан мерт болған азаматтардың жақындарына сабыр тіледі. Құрметті отандастар, осы Қазақстанымызда қиын күндер, жарылыс болды Жамбыл облысында. Соның үшін мына мәдениет орталығындан, халқымыздан көңіл бөліп тұрмыз. Соның үшін отбасыларына сабыр тілеймін. От лица Узбекского центра города Алматы. Өзбек этномәдени орталығының әртестерінің атынан қайғыға көңіл айтамыз. Әскери қызметкерлердің ерен еңбегіне бас иеміз. Туыстарының бекен болуын тілейміз. Орны толмас өкінішке алматылық мәслихат депутаттары да ортақтасады. Ел қалаулылары қолдан келетін көмектің бәрін көрсетуге әзірлігін білдірді. Біз алматылық азаматтар ретінде от кешкен батырлардың жанұясы мен жақындарына қайғыра көңіл айтамыз. Жарақат алғандардың аяқтан тез тұрып кетуіне тілектеспіз. Апат салдарын ретке келтіруге қажетті шараларды жұмыла көтеруге дайынбыз. Қоғам өкілдері елге қызмет ету жолында қыршын қиылған боздақтардың рухы көкте шалқысын деген тілек білдірді. Назкен Еркін, Сымбат Ноғай, Мирам Исабеков, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Жамбыл облысындағы жағдай қалың елдің қабырғасын қайыстырды. Елбасына күн туған сәтте қаза тапқан батырлардың есімі ұмытылмай, халық жадында мәңгі сақталары сөзсіз. Соған байланысты қала тұрғындарда марқұм болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтып, жала лебіздерін білдірді. Біздің халқымыз қарапайым, өте адамгершілігі мол адамдары деп түсінікке келеміз. Есі қайғырға ортақпыз. Баршамызға сабыр мен иман тілейміз әр семьяға. Жарылыс бүкіл қазақтың басына келген қайғы деп ойлаймын. Қайтыс болған өзіміздің азаматтарымызға және де отбасыларына қайғырып көңіл айтамыз. Арттары қайырлы болсын. Одан бөлек сұхбат берген алматылықтардың арасында кезінде Арыс қаласындағы жарылыста өз көзімен көрген тұрғындар да табылды. Жамбыл облысында болып жатқан жағдай есіп жатырмыз. Яғни ол Арыс қаласында да болған болатын. Өзім Арыстан болам. Өзіміздің басымыздан да өткен болатын осы жағдай. Қазіргі Жамбыл облысындағы халықтарға қайғырып көңіл айтамыз. Бұндай жағдай екінші рет қайталанбасын деп ойлаймыз. Жарылысқа тап болып, жаным майым дүр сілкінді дірдектеп кәрі қайың. Үшбұлақ пен қайнарда қарағайғы сарыкемердің сағасы сарыуайым. Тау өзені тұрады Тазағыстан, байтақ бедік басынан базар ұшқан.
Жалап жазар жарасын тағы емес біз беліңді бұу қаралы Қазақстан. Жамбыл облысындағы қаралы жағдайға қабырғасы қайысқан еліміздің көрнекті ақыны ғалым Жайлыбай осындай өлең шумақтарын арнап жазған еді. Біздің телеарна ұжымыда жанқиярлықпен қаза тапқан ержүрек азаматтарымыздың отбасылары мен жақындарына қайғырып көңіл айтады. Ер есімі мәңгілікке ел есінде сақталып қалмақ.